Қытай билігінің қазаққа жасаған қастандығы аз болып тұрған жоқ. Синьцзянның іле облысы Налқа ауданы 4-ші ауыл Шебекші қыстағынан бір үйден екі жігіт ұсталып, бірі өліп, бірі 16 жылға сотталып кеткен. Зұлым Қытай Қытай қазағын қан қақсатып, малын бағып отын жағып жатқан момын қазақты жайына қоймай, қазақ ауылдарында кім намаз оқыды, кімнің есітірі, кімнің ел ішінде беделі бар, соларды анықтап, келсе келмес ұстап, түрмелеп, алдын өлтіріп, артын ауру етіп, қазақтарды жылатудан алдына жан салған емес. Синьцзянның іле облысы Налқа ауданы 4-ші ауыл Шебекші кентінің тұрғыны, қолаяғы балғадай, тепсе темір үзетін жап жас жігітті ықтияр сатып алды ұлын. Бар болғаны намаз оқыған үшін Қытай сақшылары ұстап, бір жарым жылға жыл кесіп соттап жіберген. Күнес аудандық қарабура түрмесіне апарып қамайды. Бейшора жігіт сонда жатып, түбіркөз ауруына шалдығады. Қазаққа қанымен қарсы Қытай сақшылары оның ауруына сенбей қамауын жалғастырады. Ақыры адам тірәру аққа айналып, құлағанда барып, үйіне шығарады. Алайда залым Қытай ықтияр сатып алдыны емдеулуге мұрсат бермей, төрт рет үйге шығарып, араға апта салып, төрт рет түрмеге қайталып кетіп отырған. Ең соңында адам болудан қалған кезде ғана аудандық бәлнисаға апарып жатқызады. Амал қанша. Өзі ғұмыры аяқталуға аз қалғанын көрсетіп береді. Сөйтіп, осы бәлнисада екі ай жатқан мен емде өнім бермей, 2018 жылы 2 қаңтар қайтыс болып кетеді. Қытай онымен қойған жоқ. Бір жанұяда қартайған анасына бас болып отырған ықтияр сатып алдының інісі, уәли сатып алдыны еш себепсіз намаз оқыған деп ұстап, 16 жылға жыл кесіп, соттап, оны да күнес аудандық қарабура түрмесіне апарып тығады. Осы екі жігіттің анасы кенжақан кезінде қазақ еліне келіп кетіп жүрген. Қытай билігі екі ұлын бірдей ұстап, бірін өлтіріп, бірін ұзақ жылға түрмеге тыққанын көріп, көп жылап, күйіктенгендіктен болса керек сусамыр ауруына душар болып, емделуге 70 мың ян шығын шығарады. Ықтияр сатып алды менен уәли сатып алдының бір тумасы Бақтияр сатып алды Қазақстанның Алматы облысы Талғар ауданында тұрады. Ол 16 жылға сотталып кеткен уәли сатып алды түрмеде жатып, тағы ауру болып кетеме деп зар жылап, батыстың адам құқықтарын қорғау ұйымдарынан көмек сұрауда. Әрі анасы кенжақан Оразбек қызының ауруынан алаңдап, осында әкеліп алайын десе, Қытай визасы ашулы паспортын бермей зары қақсатуда. Жоғардағы кейіпкерлеріміздің құдай көршісі бір қыстақта тұратын Жұмабек Әбдірақман деген жігітті де Қытай билігі бұрын намаз оқығаны себепті ұстап, 2018 жылы 29 қаңтар 10 жылға жыл кесіп соттап, оны да күнес аудандық қарабура түрмесіне апарып тыққан. Қазір бұл жігіт туралы да Бақтияр сатып алды ізденуде. Құрметпен жазушы Құнанбай Байженұлы. Менің WhatsApp телефоным 8747 287 4006.